Бесінші тапсырма. Берілген жазбалар бойынша пікірлер құрастыр. Олар ақиқат па, жалған ба, тура теңдіктер мен теңсіздіктер жаз. Біз енді бұларды ақиқат немесе жалған екендігін анықтап алайық. 8 көбейту 9 тең 63. Бұл жалған. Дұрыс жауабы қандай? Әрине 72. 24 бөлу 3 тең 8. Бұл ақиқат. 16-ны 8 бен 4-тің бөліндісіне қос. Яғни бізде 8 бен 4-тің бөліндісі 2, 16-ны 2-ні қосса 18. Бұл жалған пікір. Яғни дұрыс жауабы ол 18. Келесі пікірге көшейік. 2 метр кіші 200 сантиметрден. Бұл жалған пікір. Себебі 1 метрде 100 сантиметр бар. Яғни бізде бұл екеуі тең болу керек. Дұрыс жауабы тең. Келесі 3 минут үлкен 300 секундтан. Бұл да жалған. Яғни бізде 3 минутта неше секунд бар? Есептейік. 3 минутта 180 секунд бар. Ал 180 300-ден үлкен емес. Бізде онға қараған болады. Енді келесін есептейік. 3600 бөлу 100 бөлу 36. Нөлдерін қысқартып тастаймыз. 36-ны 1-ге бөлсе 36, 36-ны 36-ға бөлсе тең 1. Яғни бұл да жалған. Яғни бізде жауабы 1 шығу керек.